بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمان باورлар الله تعالى қадамдарыңызға сауаптан жазсын, жұмаларыңызды, ғибадаттарыңызды қабыл етсін. Бүгін тақырып осы тек қана Рабиул Ауал болғаны үшін де емес, осылай енді жоба келіп жатқаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сол кісінің өміріне деген бір кішкентай ғана тоқталу болып кетсе екен деген ниеттеміз. Білесіздер, ешбір адам иманы толық болмай, иманын кәмілдетпей мұсылман бола алмайды. Және білесіздер, пайғамбарды өзінен және бүкіл әлемнен артық сүймей, ол кісі иманда кәміл бола алмайды. Қандай мұсылман адам кәлима айтса да, тек қана Аллаһтың сөзін ғана қосып, ля иляха илалла деп бітірмейді. Бәлки кәлиманың жанында Мухаммадур Расулуллах барлығын білеміз. Осы кәлиманың екі бұрышын толық алмаған адам исламда кәміл болмайды. Енді тағы да бір сондай бір топтар бар. Ол топтар туралы тағы да айтып кетеміз. Тек қана біз Құранмен жүреміз. Пайғамбардың хадистері барлығы бар болса бар шығар, біздің кезге шейін жетіп келмеді деген сияқты халықтар шығып жатыр жан жақтан. Олар туралы иншалла тоқталып өтіп кетеміз. Бірақ сіздерге бірінші орында өзімізге бір кішкентай насихат болсын деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның өміріне тоқталып өтсек екен деймін бауырлар. Араларыңызда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тарихын оқығандарыңыз да бар, оқымағандарыңыз да бар. Өйткені жаңа намазға келіп жатқан бауырлар бар. Пайғамбарымызды естіген, бірақ ол кісінің өмірбаянын кітап оқуға мүмкін уақыты болмаса керек. Сондай адамдар да бар шығар. Сол кісілерге жеңілдік үшін және оқыған адамдарға қайталау үшін пайғамбардың тарихын аздап өте қысқа бір 3-4 ауыз сөзбенен айтып тоқталып өтсек екен деймін. Бисмиллахиррахманиррахим. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қазіргі Сауд Арабия жеріндегі Мекке қаласында дүниеге келген. Піл жылы. Ол кездерде де жыл есебі елеулі бір үлкен уақиғаларменен белгіленетін. Біздің қазекең де кешеге шейін, мысалы қай уақытта тудың десе, пәленше жылы, түгінше қайтыс болған жылы, осындай болған жылы, оның ішінде жаңағыдай бидай орған кезде, немесе қар жапалақтаған кезде деген сөздер болады ғой. Сол сияқты, сол араб елінің де есебі, қисабы бойынша піл жылы болды. Піл уақиғасын білесіздер. Абраха деген бір пұшық Кабаны бұзамын деп келіп, Еменнен 10 мың әскер жинап келіп, Кабаны бұзалмай бекерге 10 мың адамның өміріне шоқ қылып, өзі әскері де қалмай, өзінің патшалығы да қалмай тым-тырақай болып, ақыры өзі де өлім құшқан. Осындай бір үлкен уақиға, піл уақиғасы болып, сол жылы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям дүниеге келеді. Дүниеге келуі де аса үлкен бай адамдардың емес, бірақ өте қатты тас қара кедей адамдардың емес, бәлки сол Меккедегі әжептеуір ақсақалдың жанұясында Абдулла деген, Абдумутталиб деген ақсақал болады Құрайш қауымындағы. Сол ақсақалдың ұлы Абдулла деген кісіні 25 жасында үйлендіріп, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям дүниеге келген екен дейді. Сол Абдулла пайғамбарымызды, яғни өзінің ұлын көрмейді. Сол жылақ сапарға шығып, сапарда дүние салады. Атасының қолында тәрбие алады пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Дегенменен сен байдың баласысың деп емес, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям кедейліктің дәмін татқан, жетімдіктің дәмін татады. Біраз жасқа келе бере, енді есімді жинады ма, осы ойын баласына келді ма деген кезінде анасы да дүниеден өтеді, атасы да дүниеден өтіп, осылайша ағаларының қолдарында қалып, есін өзінің әкесінің ағасы болған Абу Талиб деген кісінің қолында тәрбие алады. Ол кісі өте көп балалы болады. Сол көп балалы жанұяда жұртпенен жаңағыдай көпшіліктің дәмін татып, жоқшылықтың дәмін татып, сол Мекке халқындағы адамдардың қойын, қозылағын бағып өседі.
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бірақ сондай бала болған менен қарапайым адам еместігі сол кезден ақ көрінетін. Ол кісінің тіпті сол пайғамбарлыққа дейінгі өмірінің өзін алсаңыз да, тарихшыларымыз айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ешқашан жалған сөйлемеген, ешқашан арақ ішіп мас болмаған. Ешқашан, ойлаңыз, ешқашан арақ ішіп мас болмаған, тіпті пайғамбар болмай тұрғанда да. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ешқашан даңдың андай бір жын ойнақ музыканың арасында да болған емес. Өзі айтып береді өзінің аузынан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның келген риуаяттарда. Сол мен де бір баламын ғой дейді. Өмірімде екі рет сол балалар, өзге балалар сияқты сол жұрттың қызықшылығын көрейші деп әрекет қылып, содан кейін көрмейтін болдым дейді. Бір күні досы келіп, жаңалдегі мына пәленшенің үйінде той болып жатыр, пәленшенің ұлы үйлендіріліп жатыр, осындай керемет ұлан асыр той көріп тамашала дегесін, қозылағымды, малымды жаңа жолдас баласына дайындап, басқа балалар сияқты мен де соны тамашалауға бардым дейді. Сөйтіп қардың басында отырып күтіп отырмын, ал енді той басталды деген кезінде сахырлап, музыка ойнап, жан жағында айтып жаңалдегі дабылдар қағылып сөйтіп атқанда, Алла Құдай менің онымды қаламады ма, әйтеуір қатты ұйқы басты да ұйықтап қалдым дейді. Күннің шыжып ысығанынан бірақ ояндым дейді. Содан кейін досым сұрады дейді, той қалай өтті, күшті болды ма десе, бардым да күтіп-күтіп ұйықтап қалдым дедім дейді. Бұның жарамайды, енді шаршадың ғой дедім дейді. Сол келесі жолы тағы да біреудің тойы болатын болды. Сол тойды да бір тамашалайшы деп қырдың басына шығып әдемілеп бір екі үш адам менен бірге мыналар ұйықтатпайтын шығар деп отырып, мен де ұйықтап кетіппін. Аналар менің ұйықтағанымды байқамай да қапты. Тойдың біткенін де білмейміз. Таңға жақын ана жігіттер кеттік деп зорға оятып алып той тарқады деп дейді. Осы екі рет уақиғадан кейін тойға бармайтын болдым дейді. Аллағыдай сондай жын ойнақты да естіртпеген адам, аманатқа қиянат қылмаған адам, біреудің әйеліне ала көзбен қарамаған адам, тіпті пайғамбар болса да деп айтасыз ғой, мақұл, ал пайғамбарлыққа дейін мүмкін десе, жоқ, мүмкін емес. Ол кісінің әмин деген сипаты бар еді. Пайғамбарға дейін ақ аманатшыл деген. Адамдар әсіресе мысалы бір керемет үлкен бай досы болған екен, кетіп бара жатқан кезінде сапарлап, бай адамның енді жағдайы қандай екенін білесіз. Сол Меккедегі мен деген ең сұлу қызды алған екен. Сол Меккедегі ең сұлу қызды алып, енді өзі сапарлап бара жатқасын, анау қызды Мұхаммедтің үйіне тастап кетеді. Неге? Аманатшылдығынан, ол кісінің қиянат жасамайтындығынан. Ойлаңыз, басқа адамға жолдасына тастаса ондай болмайтын шығар. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам пайғамбарлық келмей тұрып ақ аманатшыл, жалған сөйлемейтін, ақиқатпен жүретін, өзінен төмен адамдарға жәрдем беретін еді. Бір рет соғысқа қатысқан, сол ол соғыста да адам өлтіріп қолына қылыш ұстап, немесе қолына бір садақ ұстап, қару ұстап, адамның жанына жұмсаған емес. Ол соғыста сол ағаларының жанында жүріп, жаралыларға су тасып, қылыш, оқ, садақтарын қолдарына алып беріп, жәрдемші болып жүрді. Болды. Бірақ жазатайым болып, біреудің қанын төк, біреудің нахақтан малын алып, оларға ешқандай да бір осындай затқа Алла Тағала ол кісіні ұшыратпайды. Сол әу сәттен ақ ол кісіні қағып жаманшылықтан дұрыстап өсет. Білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жүрген жері берекелігі, ол кісінің соншалықты жұмсақтығы, пайғамбарымызды Алла Тағала да Құранда қатты сыйлайды. Сыйлағандығына мысалдар көп. Солардың біреуі, қандай пайғамбар туралы айтса да, егер сол жерге пайғамбарымызды қосқысы келсе,
бірінші пайғамбарды айтып, сонан соң өзге пайғамбарларды қосады. Құранның қай бетін ашып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям және өзге пайғамбарларды қосылған аятты ашып көріңіз. Шамаменен бір 7-8 жерден табасыз. Соның барлығында бірінші пайғамбарды айтады. Сонан соң Нұх пайғамбар, сонан соң Ибрахим деп айтып кетеді. Немесе ең бір қызығы, Құран-ы Кәрімде адамға да Алла Тағала атымен айтады. Мұсаға да айтады. Закарияға да айтады. Мұсаға да, яғни барлық мен деген пайғамбардың бәріне өзінің атымен айтады. Ей Иса, немесе ей Мұса деп тіл қатады Алла Тағала. Бірақ Құранда бірде бір жерінде пайғамбарымызға Алла Тағала ей Мұхаммед деп тіл қатпайды. Сыйлағанына. Уа пайғамбар деп тіл қатады. Уа менің елшім деп тіл қатады. Құлым деп тіл қатады. Пендем деп тіл қатады. Бірақ атын айтпайды. Қараңыздаршы. Алланың өзі құрметтесе, атын айтпай. Не деген ұлылық дейсіз? Алла Тағала барлық нәрсені бірінен бірін абзал етті. Мысалы, сонша адамның өмірін ғасырларды жаратты, бірақ пайғамбардың өмір сүрген ғасыры, Мұхаммед алейхиссаламның өмір сүрген ғасыры, бүкіл адамзат ғасырының ең абзалы. Адамзат өмір сүрген ғасырлардың ең абзалы. Күндерді жаратты, күндердің ең ұлысы жұма болды. Айларды жаратты, айлардың абзалы Рамазан болды. Кітаптарды жөнетті, кітаптардың абзалы Құран болды. Ұлы бес пайғамбар болды, кітап түскен. Бірақ сол бес пайғамбардан да ең абзалы пайғамбарлардың мөрі болған. Бүкіл пайғамбарларды тәмамдаған Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям болды. Пайғамбарымызға әрбір мұсылман адам атын айтылғанда салауат айтады. Салауат айтпаса сол ең сараң адам болады, бауырлар, біліңіздер. Ең сараң адам болады. Алла Тағаланың өзі Құранда пайғамбардың атын айтпай, өзін мақтағандығы сонша, сен мен саған мінез құлықтың көркемін бердім деп мақтайды. Мұсылмандарға мейірмансын деп мақтайды. Жақсылыққа шақырушы, қошқабаршысын, жамандықтан қайтарып ескертушісін деп мақтайды. Бірақ пайғамбарымызға ешқашан ей Мұхаммед деп айтпайды. Бауырлар, бұның барлығы сіз мен бізге сабақ емес па? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның есімі айтылғанда салауат айту. Сахабалардан қалған өнеге жұма күні көптеп салауат айту. Санамай, көп-көп салауат айту. Пайғамбарымызға. Бұл біздің мұсылман қауымының төрелері болған сахабалардан қалған өнеге. Сахабалар пайғамбарды қандай сыйлады десеңізші. Түкірсе, түкірігіне таласады. Қызметіне таласатын. Пайғамбардың сұхбатында болған адам сол кісіге ғашық болатын дейді. Оған дәлел өте көп. Мысалдың бірі Халид ибн Валид. Құрайштағы өте дана қолбасшының бірі. Пайғамбарды үш рет өлтіруге шақ қалады. Үш рет. Өлтіруге жақындайды. Көрсең өлтірем деп жүрген адам болады. Ойлаңызшы, соншалықты дұшпан пайғамбарды көрсем өлтірем дейді.
Бірақ сол адам иманға келгеннен кейінгі жағдайын қараңыз. Бір күні Византия империясымен соғыс болайын деп тұр. Әскер жиналып, халықтың барлығы жорыққа дайындалып тұр. Бірақ қолбасшы жоқ. Халид ибн Валид алдына шығып, кеттік деген жоқ. Тұр. Жұрттың бәрі күтіп тұр. Қайда қолбасшы? Қайда? Шатырда өзінің басына киетін дулығасын іздеп жүр да. Жұрттар айтады, ой, қолбасшыға менікі келсе, менің дулығамдасын. Менікі абзал, болаттан жасалған, Индиядан ап келген, менікін алсын, менікін алсын деп таласып жатыр. Басы қандай еді, үлкен бе, кіші ме, қайсымыздікі дұрыс келеді деп. Жоқ, менің өзімнің дулығам керек деп іздеп жүреді. Ақыры қызметшілердің бірі келіп тауып береді, міні мынау сіздің дулығаңыз десе, 40 жамау бір бөрік. Сосын жұрт таң қалады. Осы дулығаны сонша іздеп жұрттың бәрін тоқтатып қойдыңыз. Деген кезде Халидтің айтқаны, мен пайғамбарымызбенен Алла нәсіп етіп қажылық жасадым. Пайғамбарымыз өмірінде бір ақ рет қажылық жасаған бауырлар. Өмірінде бір ақ рет қажылық жасады. Және соңғы рет. Сол қажылығын мен көрдім дейді. Бірге жүрдім. Ихрамды шешіп жатқан кезінде пайғамбарымыз со шешпестен бұрын, шықпастан бұрын ихрамнан шашын алдырды. Сол шашына таластық біз. Сол шашының бір талы менде де бар дейді. Мен де таласып жұртпенен кезекте тұрып бір тал шашын алдым. Сол тал шашы жанымда жүрсінші деп пайғамбарға деген махаббаты қараңыз. Бөрігімнің ішіне сап қойып едім деген екен. Сол үшін мынау бөрік маған қымбат дейді. Мен өлтірем деп жүрген адамның махаббаты ғой, қараңызшы. Мұхаммедті көрсем өлтірем деп жүрген кезінде бұрын сондай еді. Иманға келіп, пайғамбардың жанында жүріп, ол кісінің сұхбатында болған адамның өзгергенін қараңыз, қаншалықты. Неге ондай? Пайғамбардың мінез құлықтарын айта берсе көп еді. Мысалдармен айтып көрейікші. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның заманында бір уақиға болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір базарда тұрған кезінде яхуди бір кісі сыртынан көп қарап жүреді екен. Ана кісінің құрма іздеп тұрғанын көріп, жанына барып айтады. Құрманың саудасында жүрсіздер ме? Дейді. Иә, дейді. Онда мен сіздерден құрма алайын, дейді. Пайғамбарға айтып отыр, сізден, дейді, құрма алайын. Пәленшенің бауынан бір жыл бұрынға ақшасын төлеп қояйын, осынша құрма бер дегенде пайғамбарымыз жоқ, дейді. Бәлки, сауда деген қолма-қол болады, және мәлім болады. Ол бау пісе ма, піспей ма, жоқ жерден қайықтан табамыз саған деп, бар жерден құрманы алып, анау кісіге береді да, ақшасы несиеге қалады. Пайғамбарымыз бір белгілі бір дәрежелерде қарыз болады. Содан әлгі кісі айтады. Яхуди кісі, Зайд ибн Саана деген кісі. Зайд ибн Саана. Бұл кісі айтады, қарызға, қарызын беруге екі немесе үш күн қалған кезде пайғамбарымызды көрдім дейді. Жанында Әбу Бәкір, Омар, Али бәрі бар дейді. Жанына бардымда бір кісінің жаназасы болды дейді. Сол жаназада пайғамбарының өзі оқыды. Шығып бір қабырғаға сүйініп отырған кезінде жанына бардым да жағасынан алдым дейді. Пайғамбардым, ойлаңыз. Сөйтіп қысып мұжып тұрмын дейді. Сөйтіп айтам дейді, ей Мұхаммед, Әбдімұтталиптің балдары ондай емес еді. Сен қайдан мұндайсың? Менің ақым кәні, қарызым кәні деп жұлқылап жатырым дейді.
әлі екі күн, үш күн бар дейді. Бірақ әдейі істеп тұр ғой. Сендер мұншалықты сөздерінде тұра алмайды деп ойламадым ғой деп қатты-қатты айтқан сайын пайғамбарымыз жұмсарып, басы төмен салбырайды дейді. Омардың көзі жасқа толды дейді. Қолында қылышын сығып баратыр дейді. Пайғамбарымыз Омарға қарап, қой деді дейді. Сөйтті да, болды, қазір төлеп береміз деп. Үйіне ертіп барып, үйінен ақша алып төлеп берді дейді. Сол төлеп бергеннен солақ екен, Омар менің жағамнан алып дейді. Ей, нәжес, Алланың дұшпаны, сен кімнің жағасынан ұстадың жаңалде? Басыңды қазір қолым мен ақ жұлып тастаймын деп жағамнан езді дейді. Сосын мен айттым дейді, менің кім екенімді білесің ба дейді. Кімсің? Мен Зайд ибн Саанамын. Ана еврейлердің, еврей дініндегі ахбарсың ғой, яғни молдасың ғой, солардың діндарысың ғой, иә. Осы тірлікті неге істегенімді білесің ба дедім дейді. Неге істедің дейді. Шын пайғамбар ма жоқ па сынадым. Барлық қасиетін жанында аңдып жүріп көрдім. Кітапта жазылған қасиетінің бәрі шықты. Бір қасиетін бағалай алмай көріп жүредім, көре алмай жүредім. Ол, егер ол кісілер пайғамбардың қасиеті сондай болады, надан адам келіп, надандық жасаған сайын жұмсақ болады ол кісілер. Надандығын арттырған сайын ол кісі жұмсақтығын арттырады деп кітапта жазылған бізде. Соны өзім көргім келді. Мен анық көзім жетті депті. Көзім жетті, мен діндар адаммын. Дінде пәлен жыл оқып тәлім алған адаммын. Ей, Омар, мен саған айтатыным, ислам діні деп дін жағынан риза болдым. Пайғамбар деп Мұхаммедке риза болдым. Сенің ұстанғаның хақтың, бұдан айрылма дедім дейді. Сөйтіп Омарға, мені пайғамбарға ертіп бар дедім дейді, басына. Ертіп кірді. Кіргеннен кейін қолынан ұстап, кешірім сұрап, «Я Расулалла, менің айтқым келген сөзім, Ашхаду алла илаха илалла, уа ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу» дедім дейді. Менің айтайын дегенім, Алладан өзге тәңірі жоқ екендігіне куәлік берем. Және Мұхаммедті Алланың құлы және оның пайғамбары деп білу, деп сенгендігіме куәлік беремін дедім дейді. Сөйтіп мұсылман болған. Пайғамбарымыздың қасиеті осындай еді. Жұрттар ол кісіге надандығын көрсеткен сайын ол кісі жұмсақ болатын. Бауырлар, бір уақиғаны айтады Абу Бакр Сиддиқ. Хунайн соғысы болып жатыр дейді. Сол Хунайн соғысында адамдар тығыз. Мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның аяғын жанында тұрып білмей езіп тұр екенмін дейді. Мыжып тұрғанда пайғамбарымыз аяғы. Анау кісінің аяғына қатты салмақ түскесін жанына батып, қолында қамшысы мен менің бүйірімнен бір түртті да жай түртіп, аяғым деп айтты дейді. Аяғын алдым дейді, бірақ кешірім сұрауды ұмытып кетіппін дейді. Соғыс қой ол, ана жер ығыжығы. Оны кешке жақын төсекке жатарда есіме түсірдім дейді. Сөйтіп түнімен дөңбекшіп, ұйықтай алмай шықтым. Мен пайғамбарды аяғын мұжып ауыртып қойдым. Қандай қатыгез адаммын, қандай ақымақпын, неге кешірім сұрамадым, неге соны түсінбейтін, не деген қопал адаммын деп өзімді кеу менен таңға шейін ұйықтай алмадым дейді. Таң атып, есіктің алдына шықсам, қой жайып пайғамбарымыз отыр дейді. Сегіз қой тұрды есіктің алдында.
амандасқасын пайғамбарымыз айтты дейді. Кеше мен сенің бүйіріңнен қамшымен қатты түрттім ба деп, қатты түртіп қойдым ба деп, ұйықтай алмай түнделетіп тұрып келіп, есігінің алдында отырдым. Ұйқымнан оянғасын, мына мені кешірші, мынау сегіз қой сенікі деп айту үшін деген екен. Бірінші кешірім сұрап үлгерген адамды айтыңыз, е? Әбу Бәкір түнімен ойланып шыққанша пайғамбарымыз оның есігінің алдында отырған, шатырының алдында. Бауырлар, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам амандасқанда бірінші амандасады екен. Кішкентай бала болса да бірінші амандасып үлгереді екен. Қателік болса бірінші кешірім сұрап үлгереді. Жұмсақтығы сонша адамдардың мейірімдісі болатын. Ең ұлы сөздерінің бірі пайғамбарымыз айтады екен. Мадинада ауыртпашылық заман Меккеден көшіп келді. Сахабалардың көпшілігінде үйі де жоқ, күйі де жоқ. Жаугершілік заман, Мекке күніге соқсам деп соғысқа дайындалып отқан кез. Жанында тола дұшпан, сол бір кезде пайғамбарымыз айтады екен, ей халайық, егер кімде кім өлсе, өлгеннен кейін қарыз болып қалса, соның қарызын мен төлеймін дейді екен пайғамбарымыз. Ал егер мал қалдырса, малы сендердікі дейді екен. Қарызы менікі, мал сендердікі дейді, қараңыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның батырлығында да үлкен әңгіме бар. Пайғамбарымыз ақиқатты айтып тура жолды көрсеткеннен ағасы Абу Талибтің алдына Құрайыштың мен деген ақсақалдары келеді. Сол ақсақалдары келіп Мұхаммедке айтады, ей Мұхаммед, сен ауырып тұрсаң емдетейік, әйел керек болса әйел әперейік, ең мықтысын. Дүние керек болса дүние берейік, бірақ мынау шақырып жатқан нәрсеңді тоқтат деді дейді. Абу Талиб осы сөздерді пайғамбарымызға келіп, балапан, сен не дейсің дедім дейді. Сен не дейсің дедім дейді. Сонда пайғамбарымыз тұрып, ағатай, егер олар менің оң қолыма күнді қойса, сол қолыма айды қойса да осы ақиқатымнан қайтпайым дедім дейді. Сол кезде пайғамбарымыз жалғыз. Сол кезде пайғамбарымыздың қолында мемлекет те жоқ, әскер де жоқ. Өзі ағасының қарамағында зорға отырған адам еді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның батырлығында Әбу Бәкір айтады. Хунайн соғысы басталып жатқан кезінде ол кісілер жасырынып отырып, бүкіл топ әскер келе жатқанда аяқ астынан кенеттен бірден дүрсе шабуыл қоя берді дейді. Күтпеген адамдар қаша жөнелді дейді. Сол жұрттың барлығы өзін тоқтата алмай қашып бара жатқанда пайғамбарымыз маған кеп тығылыңдар, маған кеп тығылыңдар деп өзіне шақырды дейді. Қараңызшы, маған, менің сыртыма кеп тығылыңдар. Оқ тисе маған тисін дегендей ғой. Қылыш тисе маған тисін, оқ тисе маған тисін деп. Маған, менің сыртыма кеп тығылыңдар деп өзінің жанына қанатын жаятын еді дейді. Біз кішкентай балапандар сияқты, анасының артына тығылған балапандар сияқты елеңдеп пайғамбардың жүзіне қайта-қайта қарайтын едік дейді. Қараңыз, пайғамбардың қамқорлығы, ол кісінің ержүрек батырлығы, қараңыз, сабырлығын қараңыз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам ешқашан өзі үшін кек алмаған. Біз ғой
аяғымызды біреу басып кетсе, жанымыздан біреу иығымен түртіп кетсе, әкіреңдейміз, оған дауыс көтереміз. Сырттағы адам танымайтын мақал. Мына мешіттің ішінде бір-бірімізге мейірім жасай алмаймыз, бауырлар. Мешіттің ішінде жүріп, бір-бірімізге бауыр, бауыр деп, бір-бірімізге бауырлық таныта алмаймыз. Егер бауырлар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабаларының салып кеткен жолынан ұстанғанда бұндай болмас па едік бауырлар? Тура жолға қайтайықшы. Мінез құлықтарымызды сол пайғамбарымыз көрсеткен істер сияқты орындайықшы. Халайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан бір риуаят келеді. Меккеде, Меккенің фатх болған күні Фаддала ибн Умайр деген бір кісі пайғамбарды өлтіргісі келді. Қойныма қанжар алдым дейді. Мекке фатх болып тұр. Енді фатх болды. Жұрттың бәрі тауаф етіп жүр Кағбаны. Менің қойнымда қанжар пайғамбарымыздың сыртынан аңдып тұрмын дейді. Сол жанына келіңкіреп дәтім бармай өтіп кетемін. Қашан жалғыздау қалса екен деймін дейді. Сөйтсем пайғамбарымыз маған қарап, «Ей Фазала, сен сол Фазала емессің ба?» деді дейді. «Иә, не ойлап жүрсің?» деді дейді. «Мен енді Алланың зікірін ойлап жүрмін» дедім дейді. Пайғамбарымыз күлді да, жүрегімнен қолымен ұстап, «Алла Тағала саған өзінің зікірін тоқтаттырмасын» деп жүрегімнен сипап кетті дейді. Содан Кабаға ғашық болғаным сонша пайғамбарды өлтіру есімнен шығып кетті дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға валлаху алам Аллаһыдай білдірді оны. Бірақ ойлаңызшы, егер сізге біреу айтса, анау сені өлтірейін деп тұр десе, сіз соның жанына барасыз ба? Сіз соған күліп қарайсыз ба? Сіз соған қайырлы жақсы дұға қыласыз ба? Айтыңызшы. Анау саған дұшпандық қылып тұр десе, өлтіру не? Өлтіру үш нәрсе емес қой бауырлар. Ана пәленше сен туралы сыртыңнан бір нәрсе деді десе, қандай ала көзбен қараймыз оған? Сыртыңнан сен туралы бір нәрсе деді десе, дұрыс па? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ешқашан өзінің нәпсісі үшін кек алған емес, өзінің нәпсісі үшін ашуланған емес бауырлар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның көрегендігі, әділдігі, шыншылдығын қараңыз. Әрбіріне пайғамбардың өмірінен тарих айтсаңыз, көптеген мысалдар болады. Пайғамбарымыз қандай қысылып қиналса да жалған айтқан емес. Жұмсақтық жасап, мейірмандық болған. Бір күні Таиф қаласынан пайғамбарымыз сол жердің ақымақтарынан, надандарынан таяқ жеп, жанына Зайд деген жолдасы бар екеуі бір бақшаға келіп жасырынып отырады. Сол жасырынып отқан жерін сол бақшаның егесі көреді. Жан ашиды, бірақ өзі баруға барғысы келмейді де құлын жұмсайды. Бір насрани христиан құлы болады. Сол құлына қолына бір жарты нан беріп, су беріп, ана екі отырған адамға алып барып беренді дейді. Сонымен әлгі насрани барып, әлгі екі жігіттің алдына барса, бір өзгеше нәрсе көреді. Төбесінде бұлт тұр. Керекше. Қолына нан менен суды берсе, «Бисмиллахиррахманиррахим» деп сындырды дейді. Сосын Алла дедіңіз ба деді дейді әлгі құл. «Иә, ол Алла Тағалаға мен де сенем дедім» дейді.
Сосын сұрай кетті дейді, сен қайдансың? Мен осы Рум өлкелерінен дедім дейді. Рум өлкесі болса, Юнус ибн Матта деген менің бауырым болған со жақтарда. Білетін шығарсың деді дейді. Юнус пайғамбар ғой. Әлгі кісі таң қалдым дейді. Оны қайдан біледі? Мұндағы бір араб білмейді оның есімін. Сен Юнус ибн Маттаның бауырысың ба дедім. Иә, пайғамбарлардың барлығы бауыр деді. Сол жерде отырып пайғамбардың жанында отырып, ол кісінің сұхбатын көріп, иманға келеді сол кісі. Құл. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның жанында жүрген көп адам сол пайғамбар үшін барын салып, сол кісінің ұлылығының, сол кісінің жұмсақтығының дәмін татып көрді, бауырлар. Мысалы, Мұсаб ибн Умайр деген кісіні білесіздер. Меккеде бір бай әйелдің баласы болады. Әлгі жалғыз баласы болғасын, бай әйел жемей жегізіп, ішпей ішкіздіреді. Бүкіл байлықты төбесінен құяды. Бірақ күндердің күні сол баласы Ислам дінін қабылдайды. Дін қабылдағанына әйел кісі ашуланып, ол кісіге мынадай деп сөз айтады. Е, менің берген малым сенімен болады. Немесе, сол малдың киімінің бәрін шешті, сол дініңе кете бер деді дейді. Мұсаб пайғамбардың жанын таңдады. Кетіп қалды. Бірер жылдан кейін Мұсаб ибн Умайр Мадинаға барып, пайғамбардың өкілі болады. Және бірер жылдан кейін Бадр соғысы болады. Сол Бадр соғысында көз жұмады. Ухуд соғысында. Сонда жандағы сахабалар айтады. Мұсаб ибн Умайр бір киіммен жерленді ғой. Басына тартсаң, аяғына жетпейді. Аяғына тартсаң, басына жетпейді. Меккеде мен деген бай адамның баласы еді. Сол байлықтың барлығын тастап, мына пайғамбардың соңынан ерді сол кісі. Неге екен деп ойлайсыз? Халайық, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның сіз бенен бізге деген үлгісі, өнегесі көп. Құран-ы Кәрімде сөйтіп айтады. Расында да иман келтірген әрбір жан үшін Мұхаммед алейхиссалам пайғамбарда сіздер біздерге үлгі, өнеге көп. Ал кейбір бауырларымыз соңғы кездері пайғамбар рас, бірақ оның келген хадистері бізге шейін келмеген. Оны Бұхари ойлап тапқан. Оны Муслим өзінің қалтасынан ойлап тапқан. Оны Имам Тирмизи, Абу Дауд сынды сол алтауы да адасқан деп жар салып жүр. Ол хадис білімінің қалай бізге шейін әрбір хадис жеткендігін білмеген адамның сөзі ма, жоқ әдейі көзін жұмған адамның сөзі ма, таң қаласыз. Бір Құранның аяты осы жерде өзінен өзі келет бауырлар. Алла Тағала Ниса сүресінің 150-151 аяттарында былай дейді. Расында да күпірлік, Аллахқа күпірлік еткен адамдар және пайғамбарға күпірлік еткен адамдар Алла менен оның пайғамбарының арасын бөлуді қалайды. Алла мен оның пайғамбарының арасын бөлуді қалайды. Және біразына иман келтіреміз, біразына иман келтірмейміз дейді. Осылайша екеуінің арасында бір жол ұстанғысы келеді. Міне осылар анық дінсіз күпір, күпірлікке ұшыраған кәпірлер деп айтады. Құранда айтады бұны, мен айтып атқан жоқпын.
Мен бір қауымды кәпірлікке шығарып, олар бәрі кәпір деген кеп отқан жоқ бауырлар. Бірақ мына жасаған істері кәпірдің жасаған істері деген келеді. Пайғамбар менен Алланың арасын бөлгісі келеді деп Құранда айтып қойды. Осылай бөліп жатыр қазір бауырлар. Интернетте бүкіл интернеттегі мына әлеуметтік желілерде, соцсети дейді ғой, әлеуметтік желі, Facebook, ВКонтакте, басқалардың бәрінде арнайы беттер ашып қойып, тек Құраннан аяттарын берген пайғамбардың хадистерінің барлығын теріске шығарып, барлығын дерлік қырқып, мынау ойдан құрастырылған, мынау мынандай нәрсе, мынау ондай нәрсе деп, тіпті сахих келген, риуаятта келген сахих хадистердің өзін халықтың арасында бүлікке шығарып, жоққа шығаруда. Мұның артында біздің қазақтың кейбір жазушы сымақтары да бар. Бауырлар, бұл адасу болады. Ол халыққа ермеңіз деген келеді. Осында отырған көп жастар бар. Сол жастарға айтатыным бауырлар, Құран дұрысы, рас. Бірақ пайғамбардың сөзі бізге шейін жетіп келді ма? Бұл сауалға хадис ғылымын зерттеген адам жауап бере алады, анықтап. Пайғамбарымыздан бермен қарай қолма қол әрбір сөзі жеткізілді. Жеткізілгенше. Білесіздер ма? Имам Бұхари бар жоғы 6,500-ға жуық хадис жазды өзінің кітабында. Және ол кітаптың шын аты пайғамбардың өмір баянынан қысқаша бір бөлік деп атады. Мұхтасар. Мин хаятин наби саллаллаху алейхи ва саллям. Шын аты сондай бұл кітаптың. Яғни пайғамбардың өмірінен қысқаша бір үзінді деді. Сол қысқаша 6,500 ғана хадис жинады. Бірақ білесіздер ма, сол әрбір хадисті қалай жазды? Жандағы шәкірттері айтады. Әрбір хадисті жеке дәрет алып келіп, екі рәкағат намаз оқып, сонан соң жазды дейді. Ойлаңыз, әрбір хадисті жеке дәрет алады. Екі рәкағат намаз оқиды. Сонан соң қағазға түсіреді. Пайғамбарға деген құрметті қараңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям деген құрмет. Ол кісінің жаттау қабілетінің өзі қарапайым болмаған. Біреулер айтатын шығар, Имам Бұхари қалтасынан ойлап тапты деп. Бекер сөз бауырлар. Жаттау қабілетінің мықтылығы сонша, мысалдың бірі, өзінің осы шақырған жерін аралап жүріп, Бағдат қаласына келеді бір күні. Сол Бағдатқа Имам Бұхари келе жатыр деген кезде, сол жердегі хадис ғалымдары, адамдары жиналып, бұл кісіні сынайық дейді. Білімін сынайық. Сөйтіп 20 адам шығарады. 10 адамға негіз оны хадис. Бірақ хадис екі бөліктен тұрады. Біріншісі сол хадисті риуаят еткен адамдардың тізбегі, екіншісі хадистің мәтіні болса, сол мәтінін екіге бөліп, әлгі 10 адамға, 20 адамға бөліп тастайды. Бір-біріне араластырып жібереді да. Яғни анау сөз тізбек басқа хадистікі, астындағы мәтіні бөлек басқаныңды араластырып сұрақтар дайындайды. Сол 20 адамның 10-ауы бірінен соң бірі тұрып сұрақ бар деп хадис айтады Имам Бұхариге. Сұрағым бар дегесін тұрғызады. Сұрағым былай деп пайғамбардан мынандай кісі, одан мынандай кісі, мынандай кісілер пайғамбардан риуаят етеді, мынандай хадис дейді. Сөйтіп отырады. Осы хадиске не дейсің деп.
Екінші сұрақ, мынау ше, мынау ше деп осылай 10 адам қатар сауал қояды. Онауының хадисі бір-біріне араластырылған хадис. Солар болғаннан кейін имам Бұхари тұрып, бұл хадистер былай деп, әлгі хадистердің бәрін жатқа өз адамдары өз мәтінімен бірге айтып беріп, және 10 адамға жеке-жеке көпшіліктің ішінен тұрғызып, мынау сенің сөзің мына кісінде, мына кісінің риуаятындағы адамдар ана кісіде деп көрсетіп, онауының барлығының айтқан қателіктерімен қайта жаттап айтып береді өзіне. Бірақ естеп, және қателігін де жаттап айтып береді. Ойлаңыз. Бірақ естіген. Бірақ естеп, соның қателігі болса да қателігімен жаттап алып өзіне айтып берген. Осы адам, бұл адамның тақуалығында да көптеген нәрселер бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләмнің риуаяттарын, хадистерін риуаят еткен адам неге тақуа болмасқа? Ең қарапайымы, қараңыз, сіз бен бізге білінбейді. Бір күні сабақ беріп тұр дейді. Мешітте сабақ беріп тұр, жұрт сынайды ғой бәрібір үлкен кісіні. Қарап отсам, алда отырған бір кісінің сақалында ұнамаған бір нәрсе болды дейді. Басқа риуаятта күріш дейді. Сақалында енді тамақ жеген күріш жабысып қалған ғой. Сол күрішті ол кісінің ана сөйлеп отыр, байқамай сақалына бүйтіп алып тастады дейді. Сақалында енді жараспайды ғой, күріш тұрса, дұрыс па? Бір түрлі. Сонда имам Бұхари сөйлеп келіп білдірмей әлгі кісінің тастаған күрішін алды да жеңіне салды дейді. Жеңіне сап қойды дейді. Сөйтіп сабағын жалғастырды. Мен сол кісінің жеңін аңдумен болдым дейді. Ол қашан тастайды енді ананы деп. Сабақ бітті, намаз оқыды, намазы бітті. Сонан соң көшеге шығып әлгі күрішті тастады дейді. Көшеге шығып сол жерден ұстадым дейді. Сөйттінді, қадірлі имам, менің сауалым бар еді. Иә, мана бір кісі осындай күрішті сақалынан жерге тастады. Сіз оны жеңізге сақтап, сыртқа алып шыққанша отырып, сыртқа барып бірақ тастадыңыз. Бұның мәні қайда дедім дейді. Сонда имам Бұхари айтты дейді. Мен адам өзінің үстінде болуды лайықсыз көрген нәрсені Аллаһтың үйінде лайықты көрмедім дейді. Түсінесіз, сіз үстіңізде тұрған шаңды, жіпті, сондай нәрсенің үстіңізде тұрғанын қаламайсыз, оны алып тастайсыз, бірақ Аллаһтың үйіне тастайсыз, бауырлар, қараңыз. Бауырлар, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләмде бір хадис бар. Аулаларыңды тазартып отырыңдар, яхудилерге ұқсамаңдар деген хадисі бар. Әжетхананы тазалау үлкен ірі тақуа кісілердің жұмыстарынан еді. Білесіздер ма? Халықтар таласатын соған. Өзімнің менмендігімді өлтірем деп. Оған көптеген мысалдар көп. Имам Ғаззали да сөйткен, имам Малик та сөйткен, яғни мешіттің дәретханасын тазалаған кездері болған. Бірақ бауырлар, бір мысал айтайын. Бір қалада, енді ол болған уақиға ма, болмаған уақиға ма, мысал ретінде айтып отырмын. Бір ауылды жерде бір үлкен ғалым кісі тұрады деп естіп, 3-4 адам сол кісінің зияратына барады. Сөйтіп сол кісінің зияратына кіру үшін біріншен сол ауылға барғасын, пайғамбардың сүннеті бойынша сол ауылдың мешітінен бастау керек қой. Мешітіне кіреді. Мешітіне кіріп, дәретханасына кірсе, дәретханасы бұға батыр да, адам көргісіз. Жуып тазалап, намаздарын оқығасын, үлкені айтады, енді арға қайтамыз дейді. Әлгі ғалым кісіні көрмейміз ба десе, бұл ауылда ғалым кісі тұрмайды дейді. Бұл ауылда ондай ғалым кісі тұрмайды дейді. Бауырлар,
Мешіт, мысалы, намаз оқитын жер. Намаздың кілті не? Дәрет. Тазалық, дұрыс па? Мешіттің кілті де дәретхана ғой, бауырлар. Дәретхана таза болу керек. Отырған орныңызды тазалап кетіңіз. Рас, жаңбыр жауады, лай болады, бірақ сізден кейін басқа адамдар кіреді. Орныңызды, басқан іздеріңізді шамаңыз келгенше жуып, тазалап, сүртіп кетіңіз. Мешіттің ішіне кіргенде де, бауырлар, өзіңіздің үстіңізге лайықты болмаған нәрсе көрсеңіз, алыңыз да қалтаңызға салыңыз. Мешіттің ішіне тастамаңыз оны. Мешіттің ішіне тастай ғана салып, немесе жаңағы бір ана бір қуыстарға, бір бұрыштарға тықпыштамаңыз, бауырлар. Енді сіз өзіңіз ойлаңызшы, кейбір кісілерден көрем, мұрнын шұқиды да қабырғаға жағады. Мұрнын шұқиды да жаңа михрабтың жанында отырып михрабқа жағады. Немесе анандай бір ұстындарға отырып соларға жағып отырады. Сол кісіге айтыңызшы, сол қолыңдағыны үстіңе жақсы деңізші, не болады? Лайық көресің ба деңізші, сол өзіңе жақсы, сол жақсы болса. Көрекші, ұнамайды. Әй, өзіңнің үстіңе лайық көрмесен, Аллахтың үйіне қалай лайық көресін ол мысалды. Енді әңгімеден әңгіме шықты демеңіздер. Ақиқатты барды айтып отырмын, бауырлар. Соңғы қорты айтатыным, бауырлар, Құраншылдар деген бір топ шықты. Құраншылдар деген топ шықты. Сол топтан сіздерді, балаларыңызды, әйелдеріңізді шетте алып жүрсеңіздер. Олармен ерекспеңіз, сөз таласпаңыз, айтқандарынан шеттеп қарсаңыз болғаны. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның сүннетінен ұстаныңыз, жәннатқа кіресіз. Соңғы сөзім, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтқан екен, қалаған адам жәннатқа кіреді, қаламаған адам жәннатқа кірмейді депті. Сонда бір кісі тұрып, я Расулаллах, жәннатты қаламайтын да адам бар ма десе, иә, кімде кім маған ерсе жәннатқа кіреді, кімде кім маған ермесе жәннатқа, жәннаттан бас тартады деген екен. Субханака Аллаһумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайка.